Баршаңызға сәлем. Бүгін бізде 121-ші сабақ 9-шы жаттығу мәтінді оқы. Наурыз жыл басы. Бұл кезде күн ұзарады, қыста жоғары көтеріле алмай төменде болатын күн енді өрмелеп төбеге шығады. Осынау шуақты әрі батпай ұзақ тұратын көктем күнін қазақтар қадірлеп ұзын сары деп еркелете атаған. Оның мағынасы терең, ұлыстың ұлы күні деген сөз. Бұл күнді тойлау халқымыздың ежелгі салты. Енді тапсырмаларын орындайық. Мәтін мазмұны бойынша сұрақ қойып, оған жауап бер. Жыл басы, наурыз, наурызда күн қысқарады ма? Жоқ, күн ұзарады. Шуақты ұзақ тұратын көктем күнін қазақтар қалай атаған? Ұзын сары деп атаған, Мәтінде ұзын сары сөз нені білдіреді? Жауабын жаз дейді. Ұзақ батпай тұратын көктемнің шуақты күндерін ұзын сары деп атаған деп жауабын жазсақ болады. Мәтінге ат қой дейді. Мәтінге жыл басы наурыз деп ат қойсақ болады, себебі мәтін бізде наурыз жайлы екен. Енді наурыздың жыл басы болу себебі неде деп ойлайсың? Сендер бұл мерекені қалай тойлайсыңдар дейді. Енді осы келесі екі сұраққа былай жауап жазсақ болады. Наурыздың жыл басы болу себебі қар еріп, күн жылынады, әрі ұзарады, құстар ұшып келе бастайды, қыс суығынан аман есен шығып, табиғат жаңарып, күн мен түн теңесіп жаңа кезең басталатындықтан жыл басы болады деп ойлаймын. Енді сендер бұл мерекені қалай тойлайсыңдар дейді. Анам наурыз көже дайындайды, отбасымызбен орталық алаңға шығамыз, мерекелік іс-шараларды тамашалаймыз, үйге қонақтар келеді, солай көңілді өткіземіз. Көпшілігіміз осы өзіміздің ұлттық мерекеміз жыл басы наурыз мерекесін. Келесі 10-шы жаттығу сөйлемдердің тиісті тыныс белгілерін қойып жаз дейді. Наурыз жыл басы, нүкте қоямыз. Бұл кезде күн ұзарады, үтір, түн қысқарады, нүкте қоямыз. Наурыз ұлттық дәстүрімізді дәріптейтін мейрамымыз деп осылай тиісті тыныс белгісін қойып сөйлемдерді көшіріп жазамыз. Енді осы жайылма сөйлемді біз жалаң сөйлемдерге айналдырып жазатын болсақ, наурыз жыл басы, күн ұзарады, түн қысқарады, наурыз мейрамымыз деп осылай жалаң сөйлемге айналдырып жазсақ болады. Жалаң сөйлем дегеніміз бастауыш пен баяндауыштан ғана тұратын сөйлемдер жалаң сөйлем бізде. Енді сызықшаның қойылу себебін айтатын болсақ, сызықша қойылу себебі бастауышта, баяндауышта зат есім болса, екеуінің арасына сызықша қоямыз, мінекей. Наурыз жыл басы дегенде наурыз не, наурыз жыл басы не, екеуі де зат есім болып тұр. Келесі 11-ші жаттығу сөйлемдерді сөйлем мүшелеріне талда. Наурыз тойының мақсаты халыққа тоқшылық, молшылық тілеу. Сол үшін қазан-қазан наурыз көже жасайды. Яғни бұл жерде бізде баяндауыш тілеу, бастауыш мақсаты, наурыз тойының деген анықтауыш болады. Халыққа тоқшылық, молшылық дегеніміз бұл бізде толықтауыш болады. Себебі тоқшылық, молшылық дегенде тоқшылықты, молшылықты деген т деген жалғауы түсіп қалып тұр екен. Осылай сөйлем мүшелеріне талдап астын сызып қоямыз. Енді наурыз көженің құрамын толтыратын болсақ, сүрет, су, бидай, тары, айран, қамыр, тұз, немесе құрт, тағы басқа деп өзіміз қалай жасаймыз? Сол бойынша осы кестені наурыз көже құрамына енетін дәм атауларымен толықтырып жазып шықсақ болады екен. Келесі бізде шығармашылық үзіліс 12-ші жаттығу суреттегі зат атауларының алғашқы әрпін торкөзге жаз. Қандай сөз шықты? Ол туралы өз ойыңды айт дейді. Бізде мына сурет атауларының алғашқы әрпін жазып шығатын болсақ, наурыз деген сөз шығады екен, Наурыз біздің ұлттық мерекеміз, ол жыл басы болып аталады. Жаңа мәтіннен оқып шыққандай өз ойымызды айтып көрсек болады. Енді осы торкөздегі сөзбен сөйлем құрастырған сөйлеміңді сөйлем мүшелеріне талда дейді. Наурыз татулықтың, бірліктің мерекесі. Наурыз не, наурыз бұл бізде бастауыш, мерекесі дегеніміз баяндауыш болады. Екеуі де зат есімнен болғаннан кейін, наурыздан кейін сызықша тұр. Ненің мерекесі? Татулықтың, бірліктің. Бұл бізде анықтауыш болады. Осылай наурыз деген сөзбен кез келген сөйлем құрастырып, осылай сөйлем мүшесіне талдап, астын сызып көрсетіп қойсақ болады екен, Дәл осылай жазып алсаңыздар болады. Біздің бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Каналға тіркелмеген болсаңыздар, тіркелуді ұмытпайық. Келесі сабаққа дейін сау болыңыздар.